Ассаламағалейкум, құрметті ағайын. Жаңа Өзбекстаннан бір ақпарат келді, видео ақпарат. Сонда Өзбекстан мемлекеті аралды қайтан орнына келтіру үшін су каналын қазуға жоба жасаған екен. Жоба енді былай айтқан кезде өте ауқымды жоба, үлкен жоба. Біздің енді айтқан Каспийден аралға су тарту мәселесін айтқан едік қой. Сол істі, сол проекті жасаған екен. Оның үстіне мен осы жақында Келес ауданына, Түркістан облысы Келес ауданына барған кезде шекараға барып, Сырдың дарияның суын өз көзіммен көрдім. Өзбекстан жағынан мол су келіп жатыр Қазақстанға. Одан кейін Өзбекстан жағы су асты тазарту жұмыстарын өз ақшаларына жасап берген екен, көп жұмыстарда. Осыған қарап мен ойлап отырмын, бұл деген сұмдық қой. Біздің мемлекетіміз аралды ұмытты. Ал Өзбекстан бұл бағытта жұмыс жасап жатыр. Біз оларды Сырдарияның суын көп пайдаланады деп жаңағы айтамыз, негізінде суды көрдік өз көзімізбен қанша су Қазақстанға жіберіп жатқан. Бұл мәселеде Қазақстан түк жасап отқан жоқ. Міне қанша осы арал мәселесі бойынша біз халықаралық конгресс өткіздік. Міне арал тағдыры бойынша арал қозғалысының адамдармен жұмыс атқардық. Міне барып қазір Сырдарияның бойымен экспедиция өткіземіз, экспедиция жүріп өтеміз. Жылына 2 рет өткіземіз. Бір уақыт қыс кезінде ауыл шаруашылыққа суды пайдаланбай тұрған кездегісімен пайдаланған кезде 2 экспедиция. Бірінші экспедициямыз осы қаңтар айында өтеді. Сыр бойымен жүріп өтеміз аралға дейін. Өзбекстаннан кірген суды сыр бойына дейін түгел өзіміз өз күшімізбен зерделейміз. Бізге ешқандай ғылыми институттары керек емес мемлекеттің. Бізге керек емес академигі бар, тағы басқалары өздерін экологпыз санайтындар түк істеп жатқан жоқ экологияны қорғауға. Сол себептен халық болып өзіміздің күшімізбен сол сыр дарияны бойын экспедиция өткізу ойымыз бар. Сол арқылы біз нақты көрсетеміз. Міне бір ғана мысалда, осы аралдың мысалында мемлекетіміздің қаншама қателіктері жүріп жатыр. Экология министрлігі ол бір нәрсе шешеді деп, бір нәрсе жасайды деп мен мүлдем ойламаймын. Өйткені ол экология және геология министрлігі. Ол көбінесе геология мәселесімен айналысады. Жер асты байлықтарын зерделеп, сол шетелдіктерге сату мәселесімен айналысады. Ол қайдағы экология министрлігі? Экологияға мүлдем қатысы жоқ министрлік. Бұл енді ол экологиялық министрлікті әңгіме қылудың қажет жоқ. Бұл жерде мына президент Тоқаев президент болған кезде мен экологиялы ең бірінші мәселе болады. Экологияға көп көңіл бөлеміз. Экологиялық мәселелерді шешеміз деген өзінің айтқан сөзі бар. Бізде бүгінгі осы не істелінді экологияға байланысты? 2 жыл уақыт өтті. Тек қана экологиялық кодекс қабылданды, бірақ оның өзі жарты-жарым болып қабылданды. Іске асуы нөлге тең, былайша айтқан кезде. ArcelorMittal Теміртауда қаланың ауасын зияндап жатыр. Қазақмыс Жезқазғанның ауасын, суын бәрін ластап жатыр. Шеврон, Қазмұнайгаз, Атырау, Ақтаудың жағдайын қиындатып жатыр. Қытайдың компаниялары Балқаштың суын шлангымен тартып, өздерінің бетон заводтарына пайдаланып жатыр. Ол туралы ақпарат жібердік. Қытайдың компаниялары Көкжейде, Ақтөбедегі жер асты таза суды жаңағы былғап жатыр, құртып жатыр. Ол туралы біз айттық, көрсеттік. Жайықтың суы тоқтады, балығы қырылды, оны білесіздер. Экологиялық мәселе мүлдем шешіліп жатқан жоқ қой. Тек қана не істелінді? ТЭЦ-2-ні Алматыдағыны газға көшу
Ол газға көшірген кезде 1,5-2 миллиард доллар ақша жіберіп, құр босқа ақшаны шашып жатыр. Біз оларға айттық, одан басқа тиімді жолдар бар. 10 есе, 20 есе арзан жолдар. Бірақ бізді тыңдамайды. Басшыларына айттық, әкімге айттық, басшыларына. Бірақ мүлдем тыңдамайды. Өйткені олар қолдарында билік жоқ олардың ешқайсының. Бұл жерде, білмеймін, президент Тоқаев енді осы мәселені қолға алды, бірақ мәселе шешілмей жатыр. Мен енді осы видеомды шығарып тұрған себебім, жаңағы Өзбекстанның жасалып жатқан бағдарламаларын мемлекеттік көріп, қандай таң қалдым. Біз Қазақстан артқа қалып жатырмыз ғой. Өзбекстанда экономикалық жағдай Өзбекстан өте қиын болса да, міне қалай тырмысып, бағдарламалар жасап, жетістікке жетіп жатыр. Халық саны 33 миллион, 34 миллионға жетті. Ал бізде әлі сол баяғы жартас экономикалық мұнайдан түсіп атқан, газдан түсіп атқан ақшамыздың өзін дұрыс жаратамай отырмыз. Осындай мәселелер ағайын. Бұл жерде айтайын дегенім, арал мәселесі ұмытылды. Арал мәселесі ұмыт болды. Енді міне кіші аралдан айырылайық деп отырмыз, құрметті ағайын. Осы жерде бізді қолдаңыздар. Экологиялық партия осы мәселемен айналысады. Рахмет. Thank you.